Көліктің түбіне жететін көктем келді. Жол азабын тартқан Шымкенттің тұрғындары шұңқыр өлшеп жүр. Қарасынан шыққан бәйшешектей көктем сайын ой шұңқырға айналатын тас жолдар тек Шымкентте ғана емес, барлық өңірде осындай. Жылда жамалат, жылда ойылат. Айтпақшы, Қазақстан жолдары қымбат жолдар санатында екенін айта кетейік. Күн жылып қар ерісімен Шымкент көшелерінің бүгінгі сиқы ашылып қалды. Бір көшелердің екі бетте ойылып кетсе, енді бірінің орта тұсында үлкен шұңқыр пайда болған. Көлік жүргізушілері де ойық-шойық жолдардан жылдамдықтарын баяулатып, абайлап өтуге көшкен. Бұл жағдай жүргізушілердің де наразылығын тудырып отыр. Жердің бәрі ойылып-ойылып, Түркістанский деген вообще 2 жыл болды ойысып жатқанына. Ездить невозможно. Ходовку делаем по 3 раза на месяц, баллоны рвём. Мәселеден хабардарымыз деген әкімдік жүргізушілерді сабырға шақырып отыр. Билік наурыздың ортасына таман мемлекеттік сатып алудың қорытынсы шығатынын, Шымкенттің жолдарын жөндеуге 303 миллион ақша жұмсалатынын айтады. Бұл қаржы тесілген жолдарды жамауға жететініне сендірді. Қорытынсыз шыққаннан кейін мемлекеттік сатып алу жұмыстарының қаладағы 4 ауданның аумағындағы орталық көшелері барлық жалпы көшелерінің барлығы ағымдағы жөндеу жұмыстарына өтетін болады. Ойқыш жолдардың әсіресе биыл тым көбейт деген жүргізушілердің пікіріне келіспейтін билік көрініс былтырғы жылмен шамалас дегенді айтады. Ал шұрық тесілген жекелеген жолдарға қатысты қыстағы қар мен жаңбырдың көптігі себеп болды деп отыр. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.